Сәлеметсіздер ме балалар? Біз сіздермен 4-ші тоқсанда қашықтықтан оқитын боламыз. Бар мүмкіндігімізше сабақты түсіндіруде осындай видеоларды әзірлеп, сіздерге қолдау көрсететін боламыз. Қашықтықтан оқытуда бір-бірімізбен жақсы тіл табысамыз деген сенімдемін. Ал олай болса, сабағымызды бастаймыз. 8-ші бөлім әлемдегі қақтығыстар және бейбітшілік. Сабақтың тақырыбы қақтығыстардың пайда болуы. Бүгінгі сабақтың мақсаты белгілі бір мақсат үшін оқылым стратегияларын тиімді қолдана білу. Тыңдалым мәтінін бойынша тапсырма. Кітаппен жұмыс. 126 бетте әуелі тыңдалым тапсырмасын мұқият болып тыңдап алайық. Одан кейін осыған байланысты тапсырма орындайтын боламыз. Бірінші, екінші сабақ. Қақтығыстардың пайда болуы. 20 ғасыр халықаралық қақтығыстарға толы болды. Адамзат тарихында аса зардапты із қалдырған екі дүниежүзілік соғыс еді. Отарлық жүйелердің қирауы нәтижесінде пайда болған жаңа мемлекеттер арасында этно-конфессионалды және әлеуметтік-экономикалық негізде қақтығыстар туа бастады. Американдық ғалым Фукуяманың тарихтың ақыры еңбегіндегі идеялар бәсекелестігі дәуірінің аяқталғанын, адам қоғамын ұйымдастыруда либералды принциптердің орнауы мүмкін деген болжамы орындалмады. Шағын және аймақтық қақтығыстардың саны артып, күрделене түсті. Көптеген қақтығыстар дамушы елдер мен бұрынғы социалистік достастық елдеріне тиесілі еді. Ішкі және халықаралық деңгейдегі қақтығыстардың арасында айырмашылық болмай қалды. Жаһандану жағдайында қақтығыстар өршіп кетумен, экологиялық және әскери апаттар қаупімен әлемдік қауымдастыққа қатер төндіреді. Балалар, тыңдалым мәтінін мұқият тыңдап алған болсақ, кітапта 126 бетті ашыңыздар, екінші тапсырманы қараңыздар. Мәтінді тыңдап, тақырыбын анықта. Жаңағы тыңдалым мәтініне тақырып қоямыз. Ал енді 3-ші тапсырмаға қараңыздар. Тыңдалым мәтіні бойынша сұрақтарға жауап бер. Төменде 4 сұрақ беріп отыр. Осы 4 сұраққа біз жазбаша түрде жауап жолдаймыз. Яғни әр қайсына кем дегенде 3 сөйлемді пайдалана отырып жауап жазамыз. Тыңдалым мәтіні бойынша тапсырма түсінікті болған болса, балалар, енді оқылым мәтініне өтейік. Оқылым тапсырмасы түсініп оқу стратегиясын қолданамыз. Мәтіннің мазмұнын, автордың айтпақ болған ойын, мәтінді жазудағы мақсатын түсіну үшін әр ақпаратты ұғынып оқу. Олай болса, кітапты ашыңыздар, 4-ші тапсырмаға қараңыздар. Мұқият қараңыздар. Мәтінді оқы, сабақтың тақырыбын түсіну үшін қай ақпаратты маңызды деп санайсың, ойыңды дәлелде. Ал бірінші оқылым мәтінмен танысып болып алайық, одан кейін берілген тапсырмаларды орындаймыз. Қақтығыс, егесу, керісу, дау жанжал, тартыс деген мағыналарда жиі қолданылады. Ерекшелігіне қарай халықаралық қақтығыстар бірнеше түрге бөлінеді. Қатысушы мемлекеттер санына қарай екі жақтық немесе көп жақты. Таралу ауқымына қарай аймақтық немесе жаһандық. Уақытына қарай қысқа мерзімді және ұзақ мерзімді. Қолданысына қарай қарулы және қарусыз. Себептеріне қарай экономикалық, аумақтық, діни, этникалық және тағы басқа. Халықаралық қақтығыстың жағымды және жағымсыз жақтары болады. Жағымды жақтары мәселені шешу үшін бірлесіп шешімін іздейді. Мемлекеттер мүдделерінің және мақсаттарының қарама-қайшылықтары анықталады. Үлкен дау-жанжалдардың пайда болуының алдын алады және тұрақты өмір сүруге жол ашады. Халықаралық даулардың жағымсыз жақтары зорлық, зомбылық, тұрақсыздық және бассыздық, тиімсіз саяси шешімдердің қабылдануы және тағы басқа. Халықаралық қақтығысты шешудің бірден бір жолы
келіссөз жүргізу болып саналады. Келіссөз жүргізуде бірнеше талап сақталу керек. Бірінші, келіссөз жүргізудің талаптарын келісіп алу. Екінші, қақтығыстың негізгі себебін тауып, оны шешудің тиімді жолын іздеу. Үшінші, концессия. Үшінші тарапқа мәселені шешуге құқық беру. Егер бұл әрекеттер өз нәтижесін бермесе, оларды бейбіт шешім қабылдау үшін мәжбүр етуде санкциялар қолданылады. Қазіргі таңда жиі кездесетін қақтығыстардың бірі терроризм қаупі. Терроризм қазіргі кезде әлемде өршу үстінде. Жаһандық қауіп тудырып, әлем мемлекеттерінің бірлесіп қарсы тұруын қажет етеді. Балалар, біз оқылым мәтінмен мұқият танысып алдық. Ендігі орындайтын тапсырмамыз, сабақтың тақырыбын түсіну үшін қай ақпаратты маңызды деп санайсыз? Осы жаңағы оқылым мәтін ішінен мына ақпарат маңызды деп теріп жазып көшіресіз, және өз ойыңызды дәлелдеп көрсетесіз. Бесінші тапсырма. Мәтіннен салалас және сабақтас құрмалас сөйлемдерді тауып, мағыналық түрлеріне қарай ажыратып жазамыз. Алтыншы тапсырма. Оқылым мәтініне сүйене отырып, сөз жұмбақтың шешімін бізге жолдайтын боласыздар. Балалар, осымен оқылым мәтініне қатысты тапсырмалар аяқталды. Енді грамматикалық тақырыпқа көшсек. Грамматикалық тақырып аралас құрмалас сөйлем. Аралас құрмалас сөйлем кемінде 3 жай сөйлемнен құралып, бір-бірімен салаласып та, сабақтасып та байланысады. Аралас құрмалас сөйлемге тоқталмас бұрын, біз салалас құрмалас сөйлем және сабақтас құрмалас сөйлемдердің ережесін бір еске түсіріп өтейік. Салалас құрмалас сөйлем құрамындағы жай сөйлемдердің баяндауыштары тиянақты болып, өзара тең дәрежеде байланысады. Ал сабақтас құрмалас сөйлем құрамындағы жай сөйлемдердің алғашқысының баяндауышы тиянақсыз болып, екінші сөйлемге бағына байланысатын құрмаластың түрін біз сабақтас құрмалас деп айтушы едік. Ал енді мына сіздердің назарларыңызға ұсынып жатқан сөйлемге мұқият қараңыздар. Күн шығып, ел тұра бастады. Нұрлан әлі жоқ. Құрамында неше жай сөйлем бар? Әрине дұрыс айтасыз, 3 жай сөйлем бар. Яғни бірінші жай сөйлем күн шығып, тиянақты ма баяндаушы? Әрине тиянақсыз. Күн шығып деген қайсы сөйлемге бағынып тұр? Ел тұра бастады дегенге бағынып тұр. Яғни бағынып тұрған сөйлемді біз не деуші едік? Ол сабақтас. Яғни бірінші күн шығып, ел тұра бастады деген бұл сабақтаса байланысып тұр екеуі бір-біріне. Ал енді келесі сөйлемге мұқият қараңыздар. Ел тұра бастады. Баяндаушы тиянақты ма? Әрине тиянақты. Ел тұра бастады, бірақ Нұрлан әлі де жоқ. Қарсылықты салалас құрмалас сөйлем болып тұр. Енді сіз басына мұқият қараңыздар. Бағыныңқы десек, бұл сабақтас, яғни баяндаушы тиянақсыз екенін бірден түсіне қалуға болады. Басыңқы салалас, басыңқы салалас. Сонда мына екі жай сөйлем бір-бірімен салаласып тұр. Мына күн шығып деген, мына ел тұра бастады дегенмен сабақтаса байланысып тұрғанын куәсі боламыз. Міне, аралас құрмалас сөйлем дегеніміз осы құрамындағы жай сөйлемдер салаласып та, сабақтасып та байланысатын құрмаластың түрін аралас құрмалас сөйлем дейміз. Ал сонымен қатар келесі сөйлемге назар аударыңыздар. Кеген ауданына келгенше, мен де аңшы емес едім. Мұнда келген соң, еріксіз үйрендім. Құрамда неше жай сөйлем бар? 4 жай сөйлем. Біріншісі, Кеген ауданына келгенше, баяндаушы тиянақты ма? Тиянақсыз, иә? Екінші жай сөйлемге қараңыздар. Мен де аңшы емес едім. Баяндаушы тиянақты ма? Тиянақты. Ал енді үшінші жай сөйлемге қараңыздар. Мұнда келген соң, баяндаушы тиянақты ма? Тиянақсыз. Бірінші жай сөйлем бағынып тұр. Екіншісі басыңқы, үшіншісі бағыныңқы, төртіншісі басыңқы болып тұр. Міне, аралас құрмалас сөйлем кемінде 3 жай сөйлемнен құралып, сабақтаса, салаласа байланысатын құрмалас сөйлемнің түрін аралас құрмалас сөйлем дейміз. Балалар, аралас құрмалас сөйлем сіздерге түсінікті болды ма? Егер түсінікті болмаса, осы видеоны қайттан көріп, мұқият түсініп алуға болады. Ал
Олай болса келесі тапсырмаға өтейік. Осы аралас құрмалас сөйлемге байланысты мен сіздерге арнайы тапсырма берейін. Кітапта 7-ші тапсырманы қараңыздар. Сіздерге арнайы сурет берілген. Міне, арнайы сурет берілген. Осы суретке қарай отырып, адамзат тарихында аса зардапты із қалдырған ұлы отан соғысы туралы шағын мәтінін құра. Мәтінінде аралас құрмалас сөйлемдерді қолдан дейді. Яғни, жаңа мен түсіндірген аралас құрмалас сөйлемдің негізге ала отырып, мына берілген 3 тақырыпты арнайы беріп отырым, соның біреуін таңдап аластағыны шағын мәтін құрайсыздар. Балалар, осымен біздің сабағымыз сіздерге түсінікті болған болса, сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Нұржігіт ағай, біз біргеміз.